Шымкентте тағы бір аудан пайда болады. Ал оның шекаралары Абай мен Әл-Фараби ауданының арасынан өтеді. Құрамына 220 мың тұрғын енетін жаңа ауданның аумағы 36 мың гектарды құрайды. Айта кетейік, жергілікті билік өкілдері тұрғындардың құжаттарды қайта ресімдеу кезінде ешқандай мәселе туындамайды дейді. Тұрғындарға айтатын, қазір шекаралар ауысқанмен, жаңа ауданға ауысқанмен ешқандай құжаттар ауыспайды, оның қажеттілік жоқ. Ешқандай шығын келмейді. Және де осы поликлиникаға барып жатқан поликлиникаға бара береді. Ол мына ауданда жатады, мына ауданда деген жоқ. Және де мына халыққа қызмет көрсету орталықтары бар. Сондарға да қай жерге барып жүрсе, сол жерге барады. Көп деген ішінде ұсыныстар айтылып отыр. Сон ішінде Тұран деген ұсыныс айтылып отыр. Тұран ауданы деген жалпы өзім көңіліме қонымды, себебі қазіргі жағдайға байланысты жалпы рухты көтеретін ата-бабамыздың армандап келе жатқан атау, оған енді ешкім қарсы болмайтын шығар деген ой. Тұран нақты нұсқа емес. Шымкенттің 5-ші ауданын Дінмұхамед Қонаевтың құрметіне атауы да мүмкін. Ал тұрғындардың ішінде жаңа ауданда 13-ші деп, тіпті Шымкент ауданы деп атауды ұсынып жатқандар да бар. Мысалы үшін Алтынсарин маған ұнайды. Біздің қазақы атта болған дұрыс. Наверное, Шымкент сиди. Мерей деп атайтын. Наверное, Шымкентский район. Я бы назвала. Мен 13-ші аймақ деп атар едім. Мен ойымша 17-ші аймақ деп атаған дұрыс деп ойлаймын. Жаңа ауданды кім басқаратыны да қызу талқыда. 5-ші аудан әкімі болып Шымкенттегі 4 ауданның бірінің қазіргі басшысы тағайындалуы мүмкін деген болжам да бар. Қалай аталатыны әлі шешілген жоқ. Бірнеше ұсыныс жолданған болатын, қазір жоғары мемлекеттік органдармен ақылдасып отырып шешілетін болады. Әкімнің кім болатында белгісіз, себебі аудан мәслихаттың шешімімен енді құрылды, бұл сосын юстициядан тіркеледі, содан кейін басқа да құжаттар бәр рәсімделген соң барып аудан шында да құқықтық тұрғыдан құрылған кезде шешілет деп ойлаймын. Ал жаңа ауданға 25 мектеп, 6 медициналық мекеме және 5 шағын баға ауысады. Гүлден Әдәурен, Ерлан Бексаидов, Александр Крапивкин, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.